Сәлем ақылды балақайлар. Бүгін біз тазалық мәселесін көтеретін боламыз. Дені сау ұрпақ қоғам байлығы демекші, еліміздің әрбір саналы азаматы өз денсаулығына мұқият болуы қажет. Соның ішінде жеке бас тазалығын сақтауы өте маңызды. Яғни бұл күнделікті бір уақытта тұрып, бір уақытта ұйқыға жатудан басталады. Таңертең өз төсегіңді жинап, мүмкіндігінше таңғы асқа дейін жеңіл жаттығулар жасау маңызды. Бойыңды сергітетін жаттығулар ұйқыңды ашып қана қоймай, сабақта көңілді отыруыңа себеп болады. Ертеңгісін беті қолыңды жуып, тісіңді тазала. Тамақ ішер алдында немесе сабақтан келген соң әжетханаға барған сайын қолыңды сабынмен жууды дағдыға айналдыр. Қол терісіндегі түрлі микробтарды жылы су және сабынмен жуған жағдайда ғана тазартуға болады. Өзіңмен әрқашан бет орамалын алып жүр. Оның таза болуын қадағалап отыр. Түшкірген, жөтелген кезде мұрының мен аузыңды бет орамалымен жауып, теріс айналып түшкір. Бұл әдептіліктің белгісі. Әрдайым ұқыпты, таза киінуге тырыс. Шашыңа да аса көңіл бөл. Өз айналасын таза ұстау әрбір адамның міндеті. Отырған жеріңнің шаңын сүртіп, заттарды реттестіріп анаңа көмектес. Ал оқу құралдарыңды ұқыпты ұстап, қаптап қоюды ұмытпа. Мектептен келген соң сырт киіміңді, мектеп формасын өз орнына қой. Әрдайым аяқ киіміңді тазалап, күтіп ки. Тырнағыңды қадағалап аптасына бір рет қолыңнан келсе өзің, келмесе ата-анаңа алдыртып отыр. Балалар, мұндай керемет әдеп пен тәртіп, тазалыққа дағдылану өміріңді біршама жеңілдетеді. Әдептіліктен хабары бар, тәрбиелі, дені сау ұрпақ болашақ кепілі. Достар, бұл шығарылым сендерге пайдалы болды деген үміттемін. Ендеше біздің каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпа.